Assalomu alaykum, kech jarq ardaqta qayın xabar 24 telearnasının tikelei efirinde keşki jañalıqtar studiyada Qasımxan Talğatlı jäne surda audarmada Samal Jantemir. Әуелі хабарымызда ресми ақпаратпен бастаймыз. Ауғанстан халқы үшін 280 тонна астық пен балалар киімдері жеткізілді. Гуманитарлық жүк біздің ел мен Тәжікстан, Түркменстан мемлекеттерінің қолдауымен жиналған. Ауған елінің азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі халықаралық ұйым Қазақстанның бастамасымен құрылды. Бүгінде президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен ондаған мемлекет пен ислам ынтымақтастығы ұйымы қолдап отыр. Абу-Дабидегі тұрақты даму апталығы саммитінің ашылу салтанатында Қазақстан президенті еліміз жаһандық азық-түлік қауіпсіздігін қорғауға атсалысатынын айтты. Астық өндіруден әлемде 7-ші орынға ие Қазақстан өзінің ауыл шаруашылық әлеуетін осыған бағыттайды. Қасым-Жомарт Тоқаев дамушы елдерді қолдау үшін азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымымен ынтымақтастыққа үндеді. Ауғанстанның азық-түлік қауіпсіздігі бағдарламасының жұмысын үйлестіру азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымына жүктелді. Ұйымның бас директоры Ерлан Байдәулет өз кезегінде Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстанға көмек жөніндегі миссиясының басшысы Роза Отумбаевамен келіссөз жүргізді. Тараптар ортақ меморандумға қол қойды. Нәтижесінде Кабулдағы мұқтаж халыққа кезекті гуманитарлық көмек жөнелтілетін болды. Қазақстан, Тәжікстан және Түркменстан үкіметтерінің қолдауымен біз Ауғанстан халқы үшін гуманитарлық көмек жөніндегі акция өткізіп жатқанымызға қуаныштымыз. Мен бұл елдегі Қызыл Крест қозғалысының жетекшісін осы аймақ үшін маңызды іс-шараны ұйымдастырып, өткізуге қолдау білдірген үшін алғыс білдіремін. Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстан бойынша арнайы өкілі Роза Отумбаева ислам ұйымын қолдап, жан-жақты серіктестікке дайын екенін жеткізді. Ислам ынтымақтастығы ұйымы аясында көмек беруге ниетті тараптардың қолдауы ауған халқы үшін маңызды. Ондағы гуманитарлық дағдарыс пен саяси экономикалық ахуал әлем елдерінің назарын аударып отыр. Food, flour for addicts. Бұл көмек есірткіге тәуелділіктен зардап шегетін тұрғындарға арналады. Өкінішке қарай, бұл 40 жылға созылған соғыстың ауыр зардабы. Бұл өзекті проблемаға ешкім жеткілікті деңгейде көңіл бөліп отырған жоқ. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымына қолдау үшін тағы да алғыс айтқым келеді. Сіздердің арқаларыңызда Ауғанстандағы оңалту орталықтарында емделіп жатқан адамдар сапалы тағамға қол жеткізді. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы Қазақстанның бастамасымен 2013 жылы құрылды. Бүгінде 38 мемлекет пен ислам ынтымақтастығы ұйымының 57 мүшесі оның құрамына топтасқан. Ұйым ислам әлемдегі азық-түлік қауіпсіздігі бағдарламаларын үйлестіруді бір арнаға тоғыстырған жетекші рөлге ие. Бүгінде халықаралық донорлар адамзаттың ортақ құндылықтары үшін Ауғанстан еліне бір елде жұмыла көмек көрсетуі күн тәртібіндегі өзекті мәселенің бірден біріне айналған. Рухани Асқар, Ернар Нысанбай, Хабар 24. Қостанайда отан қорғаушы күнінде батыр бабалар ескерткішіне гүл қойылды. Шараға аға буын өкілдері студент жастар қатысып, елін жерін қорғаған ерлердің рухына тағзым етті. Қоғамдық даму басқармасы ұйымдастырған тағылымы мен танымы мол шара туралы әріптесім айтып берсін. Қостанайдағы еңселі ескерткіштердің бірі Шақшақ Жәнібек батыр мүсіні, қазақ халқының қаһарманы, мәмілегер бабамыздың өнегелі ерлік істерін бүгінгі ұрпақ білуі міндет. Батыр және де данышпан бабаларымыздың бірі Шақшақ Жәнібектің ескерткішінің жанына келіп, гүл шоқтарын қою біздердің кейінгі ұрпақтардың бұл қарызы да, парызы да деп түсінуіміз керек. Мұны келешекте дәстүрге айналу орынды болар еді. Мұндай тағылымды шара облыстың барлық аудан қалаларында өткізілді. Қостанайда Шақшақ Жәнібек, Қобыланды, Амангелді батыр, сондай-ақ бейбіт заманда ерлік көрсеткен әскерилер мен тәртіп сақшыларының ескерткіш басына гүл шоқтары қойылды. Қостанай өңірлік университетінің әскери кафедрасында 340 студент бар. Жыл сайын қосымша әскери мамандық алып шығуға деген жастардың ұмтылысы артып келеді. Кез келген студент ол жерге ала бермейді. Біріншіден денсаулығына қарау керек. Содан кейін бар психологиялық деңгейде тест өткізіледі. Бүгінгі отан қорғаушылар күніне арналған шаралар ескерткіш басына гүл шоқтарын қоюымен шектелмейді. Бұнымен қоса спорттық шаралар да өтіп жатыр. Вело жарыс, жүгіру, яғни осы отан қорғаушы күні аясында жастарды патриоттық сезімді ояту және оны ары қарай шыңдай түсу бағытталған шаралар жүріп жатыр. Бүгін сондай-ақ Амангелді батыр ескерткішінің басында жастардың батыр бабаларымыздың есімін, ел тарихын қаншалықты білетіндігі сыналған сұрақ-жауап ойыны өтті. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24.
Әр күні ерлікке пара-пар қызмет. Қонаев қаласында жұмыс істейтін құтқарушы Данияр Қызыл Бөріков туралы дәл осылай айтуға болады. Ол Қапшағай су айдынында шомылып жүріп, суға кетіп қала жаздаған 10 шақты адамның өмірін ажалдан арашалап қалды. Құтқарушымен біздің тілшіміз тілдесіп, оқиғаның қалай болғанын сұрап білді. Оқиға дәл осы тұста болды. Шілде айында Қапшағайға демалушылар көп келеді. Сол күні ауа райы күрт бұзылады. Екпінді желден толқын тулап шағала шулайды. Аяқ астынан пайда болған дауылдан суда жүзіп жүрген 10 шақты адам жағаға жете алмай әлсірейді. Егер құтқарушылар дер кезінде жетпегенде барлығы суға батып кетуі мүмкін еді. 2018 жылы шілденің 15 күні жедел құтқару жасағының құтқарушысы Данияр Қызылбөріков әріптесімен күнделікті жұмысында жүрді. Қайықпен жағалаудағы жағдайды қадағалап барлайды. Жағалаудан ұзап кеткен бір топ адамның жан шыра қол сермеп жатқанын көріп, дереу көмекке жетеді. Көп өлім бастан бойларын үрей мен қорқыныш билеген әлі кеткен жандарды бірінен соң бірін жағаға шығарады. Батыстан жел соғып отты. Толқындардың биіктігі бір метрдей, бір метрдің көлемінде болып отқан. Ана демалушылар жаңағы толқынға секіріп ойнап, сол нетіп, ана неге чұңқырға түсіп кеткен. Адам даже бетіне қарайтын уақыты болған жоқ. Кім, не айтып, енді есімде қалғаны бір жада қызды шаратқан кезде мамау деп жылағаны. Құтқарушы қызметі машақаты мол, қауіпті міндет. Данияр Маратұлы жұмыс істейтін мекеменің мамандары әрдайым от пен судың, ыстық пен суықтың, ажал мен адамның арасында жүреді. Тілсіз жаумен күреске әрдайым бірінші болып аттанады. Данияр Қызылбөріков өз ортасында сыйлы азамат. Мол тәжірибесін жастармен бөлісіп, ақыл кеңес беріп тұрады. Өзінің жұмысын тиянақты атқарады. Және де біздің күнделікті жұмыс істеп жатқанымыз жағажайда барлау. Ол өте маңызды және көп адамдардың ескерту жұмыстары арқылы және де батып жатқан кездердегі адамдар дер уақытта құтқару болып есептеледі жұмыстары. Данияр Маратұлы қызметіне адал. Он жақты адамды құтқарған әрекетін ерлік емес, міндет деп санайды. Ұлдарына да ең алдымен адал болуды, нағыз азамат болып қалыптасуды айтады. Бүгінде жан-жары арайлыммен үш ұл өсіріп тәрбиелеп отыр. Алайда міндетін мінсіз орындаған үшін әлі ешқандай марапат берілмепті. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Қонаев қаласынан. Қызылорда облысында жеңіс күні қарсаңында бәйге ұйымдастырылды. Еліміздің әр түкпірінен келген 100 шабандоз қомақты жүлде қорын сарапқа салды. Әуелі сайдың тасындай білекті жігіттер аударыспақта күш сынасты. Тақымы тастай, ат құлағында ойнаған 20 палуан бірнеше салмақ категориясы бойынша шеберлік байқасты. Ал ат жарысында 3 кезең бойынша тай, құнан, аламаннан жеңімпаздар анықталды. Жүйріктер аламан бәйгеде 24 шақырым, құнан бәйгеде 12 шақырым, тай бәйгеде 6 шақырымға шапты. Сайып құран сәйгүліктердің дені Қызылорда, Алматы, Жамбыл, Түркістан, Ақтөбе облысынан қатысты. Бәйге тай жарыстан басталды. Бұл сынға 25 арғыма қатысып жүйріктер анықталды. Бұрын осы әр жерден іздеп атқа шаптыратын еді. Қазір міне Құдайға шүкір, осы 2 жылдан бері жас өспірімдер осы елдегі атқа бет бұрып, осы бәйгеге деген қызығушылығын артып елде өйткені ай сайын бәйгелер болып жатыр. Бір айда мысалға осы жердің өзінде, осы Қызылорда облысының өзінде, Арал Қазалы ауданының көлемінде бір айдың ішінде 3-4 бәйге болып жатыр. Соның арқасында осы қызығушылық елде жасөспірімдер дамып келе жатыр деп өзім сенемін соған. Хабарым жалғастырамыз. Астанада садақ атудан жасөспірімдер арасында ел чемпионаты өтіп жатыр. 7 мен 18 жас аралығындағы ұл қыздар 2 күн бойы нысанаға дәл тиюден өзара мықтыны анықтайды. Ұйымдастырушылар Қазақтың байырғы спорт өнеріне жасөспірімдердің қызығушылығы артып келе жатқанын айтады. Республикалық додаға әр өңірден 170-ге жуық жас мергеннің жиналуы осыған дәлел. Мен бұл садаққа 2 жыл бұрын келдім. Садақ 2 жыл бұрын мен нысанаға дөп тигізе алмадым. Бір жылдан кейін менде ақырындап жасала бастады. Одан кейін жарыстарға шыға бастадым, жарыстардың орнала бастадым. Бұл балалардың арасында тұңғыш рет
бөлек ұйымдастырылып жатқан чемпионат. Бұл чемпионатқа 15 өңірден балалар жиналып отыр. Балалар 7-8, 9 жас, 10, 11, 12 жасқа бөлінген әр категория бойынша. Қалқан нысанасы бойынша, пута нысана бойынша және біздің қазақтың жамбы қозғалатын нысана бойынша балалар өздерін бақтарын сынайтын болады. Алматы облысының туристік мүмкіндіктері Сеулде таныстырылды. Кореяда Азиядағы ең ірі көрмелердің бірі өтті. Оған 43 елден 208 компания қатысты. Қазақстан павильоны келушілердің арасында кеңінен танымалдыққа ие болды. Әріптесім Владислав Цойда көрмені тамашалап қайтты. Сеул халықаралық туристік фестиваліне Алматы облысы атынан 20-ға жуық туристік компания, фольклорлық ансамбль артистері мен студенттері қатысты. Басқа павильондардан айырмашылығы бізде қазақ ән тыңдап, қазақ астан дәм татуға болады. Алматыға корей туристерінің қызығушылығы жоғары. Әсіресе корейліктер арасында ондағы гольф-клубтар мен казинолар кеңінен танымал. Оңтүстік шаһарға Инчон әуежайынан аптасына бірнеше рет әуе рейстері қатынайды. Бұл транзиттік мүмкіндік Орталық Азияны аралап шығуды қалайтындар үшін де өте қолайлы. Қазір мысалы үшін жаңағы судың жағажайында 8 километрлік жаяу жүргіншілерге арналатын абаттандыру жұмыстары жүргізіліп отыр. Жаңа өздеріңіз білетіндей барлық шетелдерде, мысалы үшін Израильдің Тель-Авивінде, Анталияның барлық жағында жағажайдың бәрі әдемі абаттандырылған. Осы Қапшағай су қоймасы да тура осылай жақын уақыттар абаттандырылып, туристерге одан да үлкен тартымды болатынын сенімдімін. Біздің Шарын каньонымыз әлемдегі ең үлкен каньондардың бірі, өте бір ерекше жерлердің бірі. Біріншіден, әрине сол жерлерді көруге келеді. Және де әдемі тауларымыз бар, өте биік. Бұндай таулар барлық жерде әрбір елде бола бермейді. Және де көлдеріміз, қайынды көлсай, әрине барлығының көлінен шығады. Биыл Қонаевта алғаш рет шетелдіктер үшін бірінші халықаралық фестиваль өтеді. Сондай кештің бірінде тек Кореяға ғана емес, бүкіл әлемге танымал Иманбек өнер көрсетеді. Туристер әуе шарына отырып, Алматының әсем табиғатына тамсана алады. Чажанго туа сенин бундери. Қазақстанда жақсы велотурлар бар деп естідім. Ол туралы маған Қазақстаннан келген туристер айтып берді. Тіпті тікұшаққа отыруға болады дейді. Гольф алаңдары туралы да естідім. Корейлер гольф ойнау үшін Еуропаға ұшады. Ал егер сіздер Корея халқын жақсы гольф алаңмен таныстырсаңыздар, көптеген туристер сіздердің елдеріңізге барады. Былтыр Алматы облысына 1 миллион 200 мың турист келген. Оның 200 мыңы шетелдіктер. Биыл бұл көрсеткіш 2 есе артады деп күтілуде. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Ал Тбилисиде Жібек жолы елдері кардиологтарының халықаралық конференциясы өтті. Жиында жүрек аурулары мен дерттің алдын алу мәселесі сөз болды. Испания, Германия, Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері мен Қазақстаннан барған мамандар баяндама жасап, өзара тәжірибе алмасты. Жыл соңына дейін тағы осындай бірнеше бас қосу ұйымдастыру жоспарланған. Соның бірі Қазақстанда өтуі тиіс. Айта кетейік, Жібек жолы кардиологтарының қауымдастығы осыдан 6 жыл бұрын Қазақстанда құрылған. Оған 9 елдің өкілі мүше. Тема моего доклада. Менің баяндамамның тақырыбы адамның есінен танып қалуына арналды. Өйткені оның бір себебі жүрек ырғағының бұзылуымен байланысты болуы мүмкін. Бұл жиі кездесетін проблема. Ол кез келген дәрігердің тәжірибесінде кездесетін жағдай дер едім. Сондықтан адамның не себептен есінен танып қалатынын анықтау керек. Германияның Кёльн қаласында Еуропаның жаңа 5 ғарышкері дайындық курсын бастады. Арасында 2 әйел бар. Олар 1 жыл бойы жаттығады, сосын ғарышқа аттануы тиіс. Сала мамандары 22500 үміткердің арасынан іріктеліп алынған. Бұған дейін Еуропаның ғарыш агенттігіне мүше 22 ел алдағы 3 жылда ғарышты игеру саласының бюджетін 17%-ға арттырып, 17 миллиардтай евро бөлуге уағдаласқан болатын. Әрі жобалардың арасында Марсты зерттеу де бар. Roller coaster, so a lot changed. Өмірім түбегейлі өзгерді. Бір шытырман оқиғалы саяхатқа тап болғандай күйдемін. Бәрі маған қызық, бірақ көп еңбектенуіміз керек. Тыңғылықты дайындықтан өтеміз. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Мереке құтты болсын.